негізгі әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы тұрақты ма? Жасыратыны жоқ, қазіргідей пандемия жағдайында тауар құнын қалыпты ұстау өзекті мәселенің бірі болып отыр. Осы бағытта облыс орталығында құрылған тұрақтандыру қоры бірқатар шараларды жүзеге асырып келеді. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорында 3240 тоннадай өнім сақтаулы. Соның ішінде 1259 тонна ұн, 382 тонна күріш, 112 тонна макарон өнімдері бар. Тарбаудондарға сұранысқа сәйкес мына қажеттілігі сіздерге қамтамасыз етуге мүмкіндіктеріңіз бар, иә? Яғни қалада қазір тапшылық, ертең құмнан немесе басқа әлеуметтік маңызы бар тауарларды жоқ, иә? Бір жылға жететін запастар қазір қоймада бар, иә? Жасақталған. Тұрақтандыру қорындағы өнімдер қаладағы 29 әлеуметтік дүкенге, одан бөлек үлкен ірі сауда орындары осы қаладағы Мирас, Анвар, Қызылорда, Ажар Сити сауда үйлерінде әлеуметтік бұрыштар жасақталған. Ол жерде де осы өнімдер белгіленген бағада сатылады. Яғни картоп 100 теңгеден, пияз 70 теңгеден, сәбіз 100 теңгеден саудалануда, ұн 127 теңгеден, бірінші сортты ұн. Ұнның көлемі 1259 тонна десем, оны енді орта есеппен 6 айға жеткілікті қоры бар қазір. Жұмысшы топ әлеуметтік дүкендерді аралап көрді. Азық-түлік өнімдері келісілген бағада сатылуда. Біз қазіргі таңда әлеуметтік бағаны ұстап отырмыз. Барлығы сол өздерінің қойып берген бағасымен күнделіксін күнде әкеп беріп отыр. Бәрі жеткілікті. Басқа нарық болатқан бағалардан 15-20%-ке дейін арзан бағасы. Халық бәрі біледі, бұрышта әлеуметтік бұрыш бар екенін біледі іштегі. Соның затын өзі сұранысқа ие. Тұрғындардың пікірінше әлеуметтік дүкендер желісі көптеп құрылса, күннен күнге шарықтап бара жатқан бағаны бағындыруға болады. Фрукты, овощи постоянно болады. Күнде азанда зауазалып келіп тұрады. Тиімді баға халыққа тиімді деп ойлаймын осы магазин. Сәбіз орнында тұр екен. Қол жетімді басқа елге қарағанда халыққа ыңғайлы болса. Ценалар бәрі приемлемы енді. Бәрі бар, свежий ет бар, колбаса. Особенно мынау көкөністер жақсы. Айғаным Құрмашева, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.